2025 жылдан бастап тақтайдай тегіс жолдармен жүреміз. Инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбектің жоспары осындай. Тек ол үшін қаржыландыру көлемін арттыру керек екен. Министрдің айтуынша, еліміздегі бүкіл автокөлік жолдарының жалпы ұзындығы 93 мың шақырым болады. Оның 60 мың шақырымнан астам бөлігін аймақтардың жергілікті үлесіне тиесілі. Кеше ғана елбасы премьер-министр Бақытжан Сағынтаевқа дәл осы жол мәселесі бойынша біраз сын айтқан еді. Соған байланысты жыл сайын жол жөндеуге бөлінетін қаржы көлемін 150 миллиард теңгеге жеткізуді тапсырды. Жыл сайын 600 шақырым жол жөнделетін болса, осының арқасында ол енді бірнеше есе артпақ. Жеңіс Қасымбектің айтуынша, биыл Павлодар, Семей, Павлодар Астана, Қарағанды Теміртау бағыттарындағы жолдар жөнделіп бітеді. При финансировании в этом объеме. Осы көлемде қаржыландырып тұрса, жыл сайын жергілікті және республикалық жолдардың 4000 шақырымы жөнделеді. Осы қарқынмен 2024-2025 жылдарға дейін бүкіл Қазақстан жолдарының 85% жақсы жағдайға жеткізе аламыз.